Құрметті аналар, ұстаздар, әжелер, апалар және қыздар қауымы, сіздерді халықаралық 8 наурыз мейрамымен құттықтаймын. Ана пана, ана дана, өмірді әкелетін ана ғана. Сенен өскен балалар, батырлар мен даналар, құттықтаймын мейраммен, құрметті аналар. Аялаған анашым, мәпелеген анашым, менің саған тілегім: қартаймашы, анашым. Бар мейірімділік анада, ана деген бір жанды, мейірімділік ананың болмас ешбір ада. Сіздерге шынайы көңіл Зор денсаулық, баянды бақыт, отбасыларыңызға береке, бірлік. Табыс тілейміз. Менің әжем бұл әжем, айтқан сөзі дәл әжем. Аман болса әжетай, сізде әжем болғанын қатты жақсы көремін. Мәпелеп мені өсірген, ризамын мен өзіңе. Ана деген керемет, сыйлап өтемін өмірде. Жүр әркез жұмағым.